Сәлеметсіздер ме? Мен Клара Дүйсенбайқызы, бүгінгі таңда Санеева компаниясының консультант дәрежесіндегі серіктесімін. Міне, бүгін мен консультант дәрежесін жауып, осындай үлкен сыйлыққа ие болып отырмын. Осы сыйлыққа ие болуымның жемісін жегізіп отырған мен ең бірінші Маржан ханымға үлкен алғысымды білдіргім келеді. Себебі өзі жас болса да, бас бола білген, бізді қолымнан жетектеп, қалай жұмыс жасау керек екен, қалай команда құру керек екен, маған үйреткен Маржан ханымға алғысым шексіз. Осы орайда мен компаниямыздың президенті Роза ханымға алғысымды айтқым келеді. Себебі әрқайсымызбен ерекше, бөлекше отырып, біздің жетістігімізді бөлісе, біздің әрбір жан күйзелімізді, жан дүниемізді ұға отырып, ой сабағын өткізіп жатырған, ойды қалай ойлау керектігін екен, жүрекпен қалай жұмыс істеу керектігін айтқан, үйреткен Роза ханымға үлкен алғысым шексіз. Және де Біржан мырзаға уақытты тиімді пайдалану, уақыттың тиімді пайдалана отырып, осындай жетістіктерге жеткізуге мүмкіндік берген Біржан мырзаға алғысым шексіз. Санеева компаниясына келіңіздер, жұмыс жасаңыздар. Себебі бұл жерде тек қана жұмыс жасап, ақша табуды ғана емес, адамның өмірін өзгертіп, рухани байыта білетін компания екендігін жеткізгім келеді. Алғысым шексіз, мың алғыс.